Мен бір жерден келатсам, ноутбугым жасамай қалып, соны апарып келатсам, мына шарбақта мыналар деген бәрі жүгіріп жүр. Есікті ашып кеткен болып тұр ата. Бәрі мынаның ішіне кіріп алыпты. Мынаның ішінде жүр бәрі. Не істеп жүрсіңдер? Тоңбайсыңдар ма? Күн жылы болғасын шықтыңдар ма бәрің? Бәрі сыртта жүр. Қарындарын тойдыртып алып. Кіріңдер ішке бар. Қамау керек сендерді. Кеш болып қалды. Бір жемдеріңді беріп жіберіп, қамап тастау керек. Кірмейсіңдер ма не? Жұмыртқа бар ма екен? Вообще бүгіндікке мыналар жұмыртқа берген жоқ. Қайда батсыздар екеуің жүгіріп? Бірдеңеден құр қалдыңдар ма не? А? Жүр, жем берейін. Қазір мен қолымдағы ноутбуктың несін, шнурларын беріп жіберген, соны тастап кетейін. Ал жүріңдер. Жүр. Жүр, жүр. Жүр берейін, жүр. Жүріңдер. Жүріңдер. Келіңдер, жүр. Келіңдер, ана қарашы, менің артымнан еріп келатыр мыналар. Жүріңдер, ал, келіңдер. Жем берейін, су. Жем берейін, су берейін. Қазір беремін сендерге. Ох ты. Жем көп, жем бар. Типа, типа, тип, тип, тип. Типа, типа, тип, тип, тип. Тип, тип, тип. Ал, жеңдер. Мен жұмыртқа жинап кетейін. Неше жұмыртқа бердіңдер? Так, ана жерде үшеу, бесеу жатыр. Іште бар ма екен, қарап дейін. Тамақтарын жей тұрыңдар, бірақ бесеу аз ғой, кешеге жетпей жатыр ғой. Кеше 8 жұмыртқа берді. Бүгін чё-то аздау. Мына жерде жоқ. Тек 5-ақ жұмыртқа ма не сонда? А, чё-то мало. Далаға туып кеттіңдер ма? Мына немен тартып алатын еді? Әже бірдеңемен тартып алатын еді. Қазір. Үшеу. Бесеу. Тек 5-ақ жұмыртқа беріп тұр бүгін. Бүгін неге жұмыртқа аз бердіңдер? А? Айтыңдар давай. Күн жылы, тамақ жеп жатсыңдар. Ал жұмыртқа азғантай. Неге? Бұл айтыңдар. А? Наказание берейін бе сендерге? Кіріңдер ішке бол. Кір, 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 кір. Ей, кет, кет. А? Жауып тастайын ба? Жылы қораларына қамау керек бұларды. Қойларға бара тұр, прогулкаға. Ал кішкене жүре тұрыңдар, сосын қамар. Сосын қамармыз. Не ма? Шөптердің ішінде жоқ па жұмыртқа? Шөптердің ішінде жұмыртқа жоқ па екен? Шөптердің ішіне туып кеткен жоқ па екен? Кеше біреу сол осы жақтан шығып еді. Мыналар ашық қой бір жүрген. Аналар таласып бермей атпаса. Бар, кетіңдер әй өздеріңе. Қоймен таласпай. Кіріңдер бар. Бар кір. Кіріңдер ішке. Кір бар. Үйлеріңе кіріңдер. Кір, кір. Бар кіріңдер. Мыналар тыңдамайды айтқанды. Не істеймін? А? Кіріңдер бар. Мыналар адамнан қорықпайтын болып кеткен ба? Кір. Бар, бар, кір. Кет. Ой, азар кіргіздім ғой бәрін. Саған тамақ бермей жатыр ма, сенімен жағаласып? Ой, ұялмайды да, олар өздерінің тамағын жеп алып, саған келіп мешать етуге. Ал. Менің каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазып ұмытпаңыздар. Кіріңдер, ей! Мыналардай, мыналардай. Бірінен соң бірі. Қайттан шығып. Қаңбас болып кеткенсің бе? Кіріңдер бар. Кет бар, кір. Ей, қайда отырсың? Кір бар. Кет, кір. Тамақтарын жеп алыңдар да кіріңдер үйлеріңе, жылы үйлеріңе. Ей, кетер. Ну, маған қарай кесейін деп кетті ғой. Қақшиып. Е, мен өшімді алайын тұрсың ба? Бар, кет. Кетіңдер бар. Тамақ ішпейсіңдер, кіріңдер үйлеріңе. Маған қарай шауып жүрсең тұрған жоқ, мынау кет, далаға шығармадым деп. Кет. Бар, кіріңдер. Ал, давайте, достар, қайырлы кеш, кештерің жақсы өтсін. Кеттім, қатып қалдым. Ша, аман болайық. Лайк, комментарий ұмытпаңыздар.